Арал ауданы Қамыстыбас ауылының тұсындағы реттелмейтін темір жол өткелінде тепловоз бен автокөлік соқтығысып, салдарынан көліктегі бір жолаушы дене жарақатын алды. Оқиға 29 мамыр күні түскі сағат 14:14 шамасында болған. Облыстық полиция департаментінің хабарлауынша, ВАЗ үлгісіндегі автокөлік жол жүру ережесін сақтамаған. Әлеуметтік желіге тараған бейне жазбадан тепловоздың жеңіл көлікті шамамен 100 метрге дейін итеріп әкеткен байқауға болады. Жол көлік оқиғасынан зардап шеккен бір жолаушы Қазалы аудандық ауруханасына жатқызылды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 607-610 бабымен әкімшілік хаттама рәсімделген.